Шымкент қаласының аумағында жазғы өрттің алдын алу жұмыстары пысықталды. Абай аудандық төтенше жағдайлар департаменті орман дала өрттерінің көпшілігі отты абайсыз қолданғанда. Орылған егістікті жандыру кезінде өрт қауіпсіздігі ережелерін бұзу салдарынан орын алатынын атап өтті. Ағымдағы жылдың басынан қала аумағында орман және дала өрттері тіркелмеген. Сондай-ақ төтеншеліктер шаруа қожалықтарына ерекше назар аударып, оларды бидай себілген аумақтағы өрт қауіпсіздігі ережелерін қатаң сақтауға шақырды. Бұл ретте азаматтардың өздері қауіпсіздіктің барлық талаптарын сақтаулары және қырағылық танытуы тиіс. Осыған байланысты тиісті мамандар Абай аудандық әкімдігімен бірлесіп, автожолдар мен егістік алқаптарында минералдандырылған жолақтарды жүргізу бойынша алдын алу жұмыстарын ұйымдастырды. Жауын шашының көп болуына байланысты биыл да шөп көп өсет, биік өсет деген жоспар да бар. Алайда біздің қызметкерлермен, әкімшіліктің қызметкерлерімен бірлесе отырып, бүгінгі күнге шейін уже рейдтік шаралар біз жүргізіп қойдық уже бірқатар. Олар жаңағы егістік алқаптары болмаса жаңағыдай бір тал егіп жатқан жерлер айналаларын жаңағы апашка дейді, жер жырту жұмыстарын жүргізіп жатыр. Ол кемінде 7 метр болуын біз қадағалап жатырық. Кемінде 7 метр болу керек. Ол жаңа бірінші кезең болып, екінші кезең болып бөлінеді. Бірінші кезеңін толық жүргізіп жатыр. Сосын тиісті мекемелерге жаңағы республикалық маңызы бар, аудандық, облыстық маңызы бар жолдарын бойларында апашка істеу жұмыстары бойынша хаттар жолданды. Оларда қазір өздерінің жұмыстарын жүргізіп жатыр. Енді коронавирусқа байланысты сәл кейбір жерлерде кешіктірілуі мүмкін, бірақ алайда ол жұмыстарын бәрі жүргізіп жатыр. Өткен жылы бізде де осындай кең ауқымды жұмыстар жүргізудің арқасында ондай бір табиғи өрттер көп орын алған жоқ. Биыл да енді ешқандай ондай өрт орын алмайды деп сондай жоспарлап жатыр. Газет беттерінде де мақалалар жариялап халықты ескертіп жатыр. Мынандай бізде памяткілер шығарылған осындай әкімшіліктің қолдауымен осы памяткілерді халыққа тарату арқылы қауіпсіз шаралар сақтау бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр.